Армысыздар, басты ақпаратқарына өзіміздің жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Петропавлда жатақханада газ баллоны жарылып, екі адам опат болды. Тағы 10 шақтысы жарақат алып ауруханаға түскен. Жарылыстың жойқын болғаны сонша ғимараттың бірінші қабатының бір бөлігі опырылып қалған. Маңайдағы нысандардың да терезесі сынып, өрт салдарынан айнала көк түтінге оранды. Полицейлер оқыға орын адам жібермей аумақты қоршап тұр. Жатақхана ғимаратының төменгі қабатында дәмхана, дүкен және ветеринарлық клиника орналасқан. Төтенше жағдайлар қызметі мамандардың айтуынша тамақтану орнындағы газ баллоны жарылған. Жатақхананың 120 тұрғаны жедел эвакуацияланды. Өрт болған жерге полиция департаментінің автобустарын шақырып, эвакуацияланған тұрғындарды жақын маңайдағы мектептерге орналастырдық. Қалың түтін өртті сөндіруге және ғимарат ішінде адамның бар жоғын анықтауға қиындық келтіріп жатыр. Өрттің нақты себептері тексеріледі. Қазір 14 техника мен 60 құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Байқоңырда жоғалып кеткен екі баланың бірінің денесі табылды. Бұл туралы Қызылорда облыстық төтенше жағдайлар департаменті хабардар етті. Мамандардың айтуынша, Ерхан Анастың денесі Сырдария өзені бойынан табылған. Жансыз денені Ресей құқық қорғау органдарының мамандары тікұшақтан байқаған. Айта кетейік, кеше 7 жасар екі бала спорт кешеніндегі жаттығудан шыққаннан кейін үйлеріне оралмаған. Бұл туралы Ресейдің тергеу комитеті қылмыстық іс қозғаған. Іздеу жұмыстарымен Ресей және Қазақстанды құқық қорғау органдары айналысып жатыр. Соттың өзі заңға пысқырмаса, басқаға не жорық. Қарағанды облыстық сотының судьясы Естай Сабеков анасының мерейтойын жасап, карантин талаптарын бұзған. Бұл жағдайды рейд барысында мониторингтік топ әшкереледі. Бейне жазбадан Исабековтың тәртіп сақшысынан бетпердесін шешуді талап етіп, дөрекі сөйлеген көруге болады. Айта кетейік, отбасылық мереке жергілікті мейрамханалардың бірінде қаңтардың 23 күні өткен. Бірақ бұл жайында енді ғана белгілі болып отыр. Мониторингтік топ карантин талаптарын бұзған бұл деректі осы кезге дейін жария етпеген. Тек аты жөнін жасырған автор болған жағдайдың барлығын әлеуметтік желіге жүктеген. Оның айтуынша, бұл үшін судья ешқандай әкімшілік жаза қолданылмаған және бұл жайт мамандандырылған ауданаралық соттың мәліметтер базасына енгізілмеген. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ, Қытай сырттан келгендерге тәртіпті күшейтті. Енді бұл мемлекетке аяқ басатындар өз елінде 14 күнді карантинде болуға тиіс. Осы екі аптада дерт анықталмаса, ПТР-тест тапсырып, антиденеге тексерілуі қажет. Ал ұшақ рейсі тікелей болу керек. Әзірге бұнда ереже Қытайдың біздің ел және Индонезия, Сауд Арабиясы, Алжирдегі елшіліктеріндегі сайттарда жарияланған. Айта кетейік, Қытайға сапа шегетін шетелдіктер өз елінде ғана емес, осы мемлекетке барған соң да оқшауланады. Жүнде ол үш аптаға созылады. Испанияда рэпер Пабло Асель қамауға алынғаннан кейін басталған наразылық шерулері әлі тоқтаған жоқ. Жиылған көпшілік биліктен жас әншіні босатуды талап етіп жатыр. Шерудің арты кешқұрым бүлікке ұласқан. Бұзақылар полицейлерге түрлі зат лақтырып, дүкендердің терезелерін сындырды. Қоқыс жәшіктерінде өртеп жатыр. Қақтығыс кезінде 13 адам жарақат алып, бірнешеуі қамалған. Бізге Пабло Асельдік үшін қолдауға келген адамдармен бүлік шығарып жатқандарды ажырату қажет. Сондықтан полицияның қоршау қойғаны дұрыс. Мен қарақшылық, бұзақылық әрекеттерге қарсымын. Еске сала кетсек, Испаниядағы наразылық шерулеріне өткен аптада жергілікті соттың Пабло Асельді 9 айға қамау туралы шешімі түрткі болды. Рэпер 2018 жылы Твиттерде террорлық әрекеттерге қолдау білдіріп, патша әулетімен мемлекеттік органдарға ғайбат сөздер айтқан. Содан бері елдің ірі қалаларында тәртіпсіздіктер тоқтамай келеді. Оңтүстік Кореядағы 200-ге жуық қоғамдық ұйым ақшпен бірлескен әскери жаттығуларға қарсы шықты. Белсенділер маневрлерден бас тарту үшін 10 мың қол жинамақ. Жаттығулар наурыздың екінші аптасына жоспарланған. 9 күн бойы екі елдің офицерлері компьютерді қолдана отырып бірлескен іс-қимылдар жасайды. Қоғамдық ұйым өкілдері Оңтүстік Корея мен ақштың жыл сайынғы бірлескен әскери жаттығулары Корея түбегінде шиеленіс тудырып, Пхеньянды арандататынын атап өтті. Маневрді тоқтату туралы петицияға Оңтүстік Кореядан 190 ақштан 110 және 80 халықаралық ұйым қосылды. Белсенділер Джо Байден әкімшілігінен бұрынғы президенттің қателіктерін қайталамауға шақырды. Олар 2019 жылдың маусымында ақш Корея Халық Демократиялық Республикасы саммитінде Дональд Трамптың Сеулмен бірлескен әскери жаттығуларды тоқтатуға уәде бергенін еске салды. Бірақ бұл уәде орындалған жоқ.
Қорғанысты сылтауратып, жыл сайын ауқымды бірлескен жаттығуларды жалғастыру және солтүстік Кореядан басқа әрекеттерді күту әурешілік. Сондықтан 2021 жылы солтүстік-оңтүстік қатынастарын қалпына келтіріп, Корей түбегіндегі бейбітшілік процесіне көп мән беру керек. Ресейде құс тұмауы анықталды. Бұл туралы осы елдің тұтынушылар құқығын қорғау қызметі хабарлады. Вирус Ресейдің оңтүстігіндегі құс фабрикаларында жұмыс істейтін бірнеше адамнан табылған. Бірақ билік әзірге құс тұмауының адамнан адамға жұғу дерегі болмағанын айтады. Мәліметтер дүниежүзілік денсаулық сақтау органына жолданған. Лабораторно подтвержден первый случай инфицирования. Адамның құс тұмауын жұқтырғаны зертханада расталды. Вектор орталығын мамандары вирусты құс фабрикасында жұмыс істеген 7 жұмысшыдан анықтап отыр. Былтыр елде 420 мың нәресте дүниеге келді. Бұл соңғы 33 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Ұлттық статистика бюросының мәліметі осындай. Айта кетерлігі, сәбидің үнгәлаған дауысы ауылдардан гөрі қалада көп естілген, яғни 248 700-дей қалада туған. Көрсеткішті Түркістан облысы бастап тұр. Одан кейін Алматы мен Жамбыл облыстары. Мегаполистерде де едәуір өсім байқалған. Алматы облысында бал өндірісі өркендеп келеді. Ескелді ауданындағы тәтті шырын цехы өз өнімін Қытай, Біркен Араб әмірліктерімен Түркия нарығына шығара бастады. Сөйтіп серіктестік еліміздегі бал экспортымен айналысатын 5 компанияның қатарына еніп отыр. Шағын цехта тәтті шырының 4 түрі өндіріледі. Оны мамандар егістіктен, таулы аймақтан және орманды алқаптан жиналғанына байланысты сұрыптайды. Біз осы зертханада қабылданған балды сараптамадан өткіземіз. Оны фруктоза, лактозаға тексереміз. Мәселен, кейбір шөптер балдың қышқылын арттыруы мүмкін. Соны анықтаймыз. Маман ретінде айтарым, біздің елімізде өндірілген бал әлемде сұранысқа ие. Кәсіпкерлер жергілікті және Алтай аймағының ара өсірушілерімен әріптестік байланыс орнатқан. Өткен жылы олардан қабылданған 100 тонна балды сүзгіден өткізіп құтыларға құйды. Ал биыл бұл көрсеткішті еселей түспек. Біздің есебіміз бойынша жылына 200 тоннаға дейін бал шығаруды жоспарлап отырмыз. Реті келсе тәтті шырын өндіру мөлшерін одан да арттырамыз. Оған толық мүмкіндігіміз бар. Техниканың барлығы автоматтандырылған. Мамандарымыз тек бақылап отырады. Серіктестікке мемлекет тарапынан 2 гектар жер берілді. Онда оқу ғимаратын салу жоспарланып отыр. Сөйтіп ара шаруашылығына ден қойғандарды оқытып, білікті омарташылар тәрбиелеп шығармақ. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Ертіс өңірінің саяхатшылары бір музейді толтыратын дүние жинады. Экспонаттарды Павлодар география үйінің белсенділері шетелдерден әкелген. Карантин кезінде саяхатқа шыға алмаған туристер енді уақытын сарып етпей түрлі экспонаттарды бір жүйеге келтіріп жатыр. Соңғы бірнеше жылда жергілікті география үйінің қорында жүздеген жәдігер топтастырылды. Олардың ішінде экзотикалық елдерге тиесі экспонаттар да баршылық. Мәселен, бұл шағын үстел Батыс Африкадағы Кот-Дивуар елінен әкелінген. Ал мына заттар Жапонияныкі. Бірнеше жыл ішінде жинақталған Азия елдерінің ақша үлгілері тұтас коллекцияға айналды. Олардың қатарында айналымнан шыққан ақша үлгілері бар. Мәселен, бұл 1953 жылы басылып шыққан банкнота. Қытайлық купюрада бұрынғы КСРО-да шығарылған ЗИС көлігінің сурет салынған. Себебі сол кезде қытайлықтар осы көлікті кеңестік лицензиямен құрастырған. Бір сөзбен айтқанда, банкнота арқылы Азия елдердің тарихында тануға болады. Пандемия басталғалы география үйінің мүшелері саяхаттаудан қол үзіп қалғаны рас. Сондықтан ішкі туризмге басымдық берген. Мәселен, бұл жәдігерлер облыс аумағынан табылған. Тарихшылардың пайымдауынша, Ертіс жағасынан табылған сүйек ежелгі замандағы пілдікі болуы мүмкін. По нашему замыслу дом географии должен состоять из. Жоспарымыз бойынша бірнеше шағын музей құрылуы тиіс. Қазіргі уақытта жәдігерлерді топтастырып жатырмыз. Кейін сала мамандарының кеңесіне жүгінбекпіз. Бұл аса жауапты іс. Осылайша географиялық білімдерді насихаттауды көздеп отырмыз. Павлодарлық саяхатшылар алыс жақын шетелден осындай жәдігерлерді әкелумен қатар аймақтағы алғашқы қоғамдық географиялық кітапхананың қорында толықтыруда. Мәселен, мұнда 1958 жылы Алматыда басылып шыққан Шоқан Уәлихановтың шығармалар жинағы сақтаулы. Қазіргі таңда бұл қоғамдық кітапхананың коллекциясы 4000 данадан асқан.
Бұл кітапхана өз оқырманын тауып үлгерген, әсіресе оқушылар үшін аса қызық. Этнографиялық, палеонтологиялық, геологиялық артефактілер және ақша үлгілері жүйеленуі тиіс. Бұл жұмыс алдағы уақытта музей ісінің мамандарының көмегімен атқарылмақ. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Елордада өскөй спортшылар арасында қысқы триатлоннан біріншілік өтті. Қайырымдылық мақсатты ту еткен жарысқа 18 жастан асқан азаматтар қатысты. Ал тіркеу журналарынан жиналған 1 миллион теңге мүмкіндігі шектеулі балалардың еміне және оларға қажет әлеметтік жобаларға жұмсалады. Алпысты алқымдаған Талапнұр Байзақ елімізде өтетін бұқаралық спорт жарыстарының ешбірін қалдырмауға тырысады. Ауыл шаруашылығы министрлігінде қызмет ететін ардагер маман бүгін Елордада өткен қысқы триатлонды да қалт жібермеді. Өмір ойы енді спортпен шұғылданып жүрмін. Триатлонға әр уақытта өтетін осы додалардың бәріне қатысып жүрмін. Осы мен үшінші рет осы қысқы триатлонға қатысып жатырмын. Жаздығыңғы өтіп жатқан триатлонға да қатысамын. Енді бәрі ойдағыдай, сол дайындықпен келдік. Бүгінгі триатлонның өткеніне өте қуаныштымыз. Өйткені пандемияға қарсы көп спорттық шаралар өткізілмей жатыр. Үш сайыстан тұратын спорттық додаға 170-ден астам азамат әр жас санаты бойынша қатысты. Бірінші кезеңде қатысушылар 2 шақырымға супер спринт жүгірсе, екінші айналымда велосипедке отырды. 3 шақырым жолды өткерген соң, қалған 2,5 шақырымды шаңғымен жүріп өтті. Жеңіс тұғырынан көрінгендер 23-25 ақпанда Нұрсұлтан қаласының триатлон федерациясында марапатталады. Әрине, президенттің тапсырмасымен бұқаралық спортқа көңіл бөлуін керек. Сондықтан осындай шаралар ұйымдастырылады. Енді мен баршаңызды осындай спорттық іс-шараларға спортқа баршаңызды шақырамын. Енді бұл әрине өте пайдалы, себебі таза ауада жүгіреді, велошеру бар, сондықтан шаңғы тебеді. Мәдени және спорт министрлігі ұйымдастырған біріншілік қайырымдылық сипатқа ие. Әуесқой спортшылардың жарысқа қатысу үшін төлеген жарналары тең мүмкіндіктер әлемі қайырымдылық қорына аударылды. Айта кеткен жөн, игі шара тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай өткізілді. Ақ жол бәріне! Мейірлан Алтынбек, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24, Елорда. Оралдықтар демалыс күнін тиімді пайдаланып, жаппай шаңғы тебуге көшті. Спорттық шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Тұрғындардың жас ерекшелігіне шектеу жоқ. Қытымырғыстың суығына қарамастан орталық саябаққа 100-ден аса адам жиналды. Олардың арасында оқушылар да, зейнеткерлер де бар. Сонымен қатар облыс әкімі мен өзге де мемлекеттік қызметшілер қолдау көрсетті. Қатысушылар Шаған өзенінің үстімен 3 шақырым қашықтықты еңсерді. Бұл шара мықтыларды анықтау емес, бой сергіту мақсатында ұйымдастырылғандықтан жеңімпаздар болмады. Дегенмен қатысушыларға естелік сыйлықтар табыс етілді. Осы биылғы қыс маусымда екінші рет өткізіліп жатыр. Біріншісі бізде 90 айында маусым ашылу болды. Одан кейін қазір осы 30 жылдыққа байланысты осындай шара ұйымдастырады. Енді оған халықтың да қызығушылығы артуда жылдан жылға. Ауа райы жақсы, бүгін керемет жолды, трассы да өте жақсы екен. Шаңғымызды жақсы жүріп біз бүгінгі қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Кәсіпқой жігерлес боксшымыз ерледі. Қанат Ислам Флорида штатының Майами қаласында өткен жекпе-жекте эквадорлық Джейсон Минданы нокаутпен жеңді. Қанат негізі Гана спортшысы, бойдай саймен шығу тиіс еді. Бірақ Америка пандемияға байланысты сайды елге кіргізбеген. Ұйымдастыру комитеті дереу жаңа қарсыласы деп Минданы ұсынған. Сөйтіп бұл жекпе-жекте жерлесіміз жеңді. Қанат 2019 жылдан бері рингке шықпағанымен бабында. Айта кетерлігі, рингте сөз алған Қанат бұл жеңісін жаңатаста қайтыс болған 5 баланың рухына арнап, періштелердің ата-анасына көңіл айтты. Жиырма бір жастағы британиялық Жасмин Харрисон жалғыз өзі Атлант мұхитын қайықпен кесіп өтті. Осылайша жас мұғалім рекорд орнатып, мұхитта жүзген ең жас әйел атанды. Харрисон қауіп-қатерге толы саяхатын былтыр 90 айында Канар аралдарынан бастаған. Содан ұзақтығы 5000 шақырым қашықтықты 70 күн, 3 сағат, 48 минутта жүзіп өтті. Бой жеткен сапар барысында ең көп қалағаны жақсылап тамақтану болғанын айтады. Сондай-ақ бір уақыт әлеуметтік желілер мен даңғаза жаңалықтардан арылып керемет әсер алдым дейді.
Коронавирусқа қарсы вакцина тиімділігін көрсете бастады. Европада кісі өлімі азайды. Сириядан қашып Түркияны паналаған босқындардың жағдайы қалай болмақ? Джо Байденнің не ойлағаны бар? Осы және өзге де ақпараттардың анық-қанығын жаңалықтарымыздан кейін болатын әлем бағдарламасынан көріңіздер. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.